Иран Түркиямен ынтымақтастығын кеңейте түспек. Иранның сыртқы істер министрі Мухаммад Джавад Зариф Түркияның президенті Абдулла Гюлмен кездесу барысында екі жақтың қарым-қатынасы әсіресе Иран үшін маңызды екенін жеткізді. Министр қазіргі қарым-қатынасты ары қарай дамыту жаңа президенттің тілегі екенін айта кетті. Өз кезегінде Түркия көшбасшысы Хасан Роуханидің билікке келуі елдің жаңа имиджін қалыптастыруға септігін тигізгенін айтып, өзінің ирандық әріптесін елге іссапармен келуге шақырып, болашақта барлық салалардағы ынтымақтастықты нығайту керектігін мәлімдеді.